саламатсыздар ма студенттер бүгінгі үшінші дәрісіміздің тақырыбы робот техникасының негіздері пайдалану салалары түрлері бүгінгі сабақта қарастыратын негізгі мәселелеріміз бірінші роботтардың жүктелуі, екінші роботтардың тағайындалуы және қолданылу салалары жалпы роботтарды тағайындалуы және қолданылу салалары бойынша келесі түрде жіктеуге болады яғни үлкен төрт топқа бөліп қарастырамыз бірінші манипуляциялық екінші ақпараттық үшінші мобильді төртінші роботтар экзоскелетондар ә, мына жерде сіздерге ә, жалпы робот түрлері сызба түрінде көрсетілген жаңа айтып өткендей үлкен төрт топқа бөлінеді дедік манипуляциялық ақпараттық мобильді және экзосүлделі робот осының ішінде манипуляциялық роботтардың өзі өнеркәсіптік экстремалды орта үшін медициналық тұрмыстық деп бөлінеді өнеркәсіптік роботтардың өзі технологиялық көтерме көлікті универсалды деп бөлінсе экстремалды орта үшін роботтар ғарыштық су асты радиоактивті орта үшін уланған орта үшін жарылғыш қауіпсіз деген сияқты бірнеше түрлерге бөлінеді сонымен қатар медициналық және тұрмыстық робот түрлері де өз ішінде топтарға жіктеледі мына жерде барлығы көрсетілмеген жалпы қысқаша түрде сызба көрсетіліп отыр мобильді роботтарды шынжыр табанды робот қадамдық аппарат дөңгелекті робот деп жіктеуге болады экзосүлделі роботтарға күшейткіш роботтарды және медициналық роботтардың кейбір түрлерін жатқызуға болады енді үм, осы әрбір топқа кішкене тоқталып өтетін болсақ кең тараған классқа манипуляциялық роботтар жатады манипуляциялық роботтар жаңа өзіміз айтып кеткендей өнеркәсіптік роботтар экстремалды орта үшін арналған роботтар медициналық және тұрмыстық роботтарды жатқызуға болады өндіріс саласында қолданылатын өнеркәсіп роботтарды тасымалдау суық штамповка механикалық өңдеу пісіру құрастыру бояу дәлдікпен құю гальваника тиеп түсіру лазерлі өңдеу және сол сияқты технологиялық операцияларда қосымша және негізгі функцияларды орындау кезінде қолданады өнеркәсіптік роботтарды тағайындалу бойынша үш топқа бөлуге болады технологиялық көтеріп тасымалдау арналған және әмбебап деп экстремалды ортада жұмыс жасайтын роботтарға адам денсаулығы және өмірі үшін қауіпті жерлерде жұмыс жасайтын роботтарды келтіру болады мысалы радиоактивті немесе жарылу қаупі бар материалдармен жұмыс жасайтын робот сол сияқты өрт сөндіруші робот тағы басқа ғарыштық роботтар ғарыштық аппараттардың түйістіруді жасанды спутниктерді буксерлеу және ұстау жеке блоктарды ауыстыру үлгілерді және грунтты жинау сияқты жұмыстарды орындайды Суасты роботтары авариялық құтқару жұмыстарын орындайды және суасты мұнай скважиналарының жабдықтарын жөндеу сонымен қатар қызмет ету үшін суастында орындалатын жұмыстарды және суастындағы астындағы пайдалы қазбаларды бақылау және алуға арналған жұмыстарды орындайды ә, медицинада да аса дәлдікпен орындалатын операцияларды және аз кесілетін операцияларды орындау үшін роботтар қолданылады яғни қазіргі таңда роботтар адамдарды яғни хирургтарды алмастырып әртүрлі шағын операцияларды жасай алады күтуші роботтар деп аталатын роботтар да бар олар кемтар науқастарға әртүрлі қарапайым функцияларды мысалы денесін бұру радио қосу және басқа да элементар қозғалыстарды орындауға мүмкіндік береді мұндай медицинада мұндай роботтарды қолдану мысалға персоналдардың жұмысын біршама жеңілдетеді тұрмыстық роботтарға үй шаруасы роботын әртүрлі антромопорфты ойыншықтарды сонымен қатар жарнамалық мақсатта және басқа мақсаттарда қолданылатын роботтарды келтіруге болады яғни ә, қазір көптеп қолданылады тұрмыстық роботтар үйде ә, кез келген құрылғыны автоматтандырылған түрде қолдануға болады мысалға шаңсорғыш роботтар деген сияқты үйде орындайтын автомат түрде орындайтын ұ -ұ, шағын ә, жұмыстарды орындайтын роботтар қолданылады тұрмыста да көптеп қолданылады роботтардың тағы бір класы бар ол ақпараттық роботтар ғарышта олар ғарышта су астында жер астында қолданылатын аппараттардан тұрады бұл роботтардың негізгі тағайындалуы яғни негізгі қызметі қоршаған орта жайлы ақпарат алу және ақпарат беру болып табылады ақпараттық роботтардың негізгі ерекшелігі супервизорлы басқарылуы бар мұнда операциялар автоматтандырылған түрде жасалынады тек бір операциядан екіншісіне өтуді ғана супервизор қызметін атқаратын оператор роботтың әрекетін бақылап қимыл стратегиясын жасап шығарады ә, тағы бір болашағы бар роботтар деп айта аламыз мобильді классқа жататын роботтар бұл роботтар әртүрлі қозғалтқыштар көмегімен орын ауыстырады және осы қозғалтқыш түріне байланысты олар қадамдық дөңгелекті шынжыр табанды деп бөлінеді яғни мобильді деген қозғалысқа арналған роботтар тағы бір бөлек классқа экзо роботтарды қарастыруға болады бұлар адамның қол аяқ функцияларын ауыстыру және күшейту үшін қолданылады мысал ретінде оларға әртүрлі ортопедиялық құрылғыларды жасанды аяқ қолдарды протездерді жатқызуға болады сонымен қатар күштік роботтар адамның физикалық мүмкіндіктерін арттыру үшін қолданылады киборг деп аталатын күштік робот адамның физикалық мүмкіндіктерін күшейтеді кейбір жағдайда киборгтардың адамнан да артық көру және есту құрылғыларымен қамтамасыз етіледі қазіргі кезде ғарыш кеңістігінде зерттеу және жұмыс істеу үшін ғарыштық роботтар қолданыс табады жалпы қазіргі кезде ғана емес жиырмасыншы ғасырдың жетпісінші жылдарынан бастап ғарыш кеңістігін зерттеу үшін әртүрлі роботтар ойлап табыла бастады мысал ретінде лунаход роботын айтуға болады ғарыштық роботтарға орбитаға шығарылған басқарылатын ғарыштық аппараттарды сонымен қатар ғаламшар серіктерінің бетін және басқа ғаламшарларды зерттейтін аппараттарды жатқызуға болады қазір ғарыштық роботтар ұшатын құралдармен қатар ғаламды тануда қолданылатын маңызды құралдар болып табылатыны белгілі болды ғарыштық роботтардың тағы бір мысалы жерді дистанционды зонттау серіктері болып табылады олар объектлерді және жер беті аудандарын түсіру командаларымен программаларын айқын және нақты орындайтын интеллект элементтері бар күрделі басқарылатын техникалық құрылғылар дистанционды зондтау серіктері қолмен серелденген өндірістік цехтарда жиналады оның құрамында бір техникалық организм ретінде жұмыс істейтін және өзара байланысқан көптеген күрделі және әмбебап аспаптар мен құрылғылар бар дистанционды зондтау ғарыштық аппараты жасанды серікті басқаруға қажетті жүйелерден тұрады бұлар навигациялық аспаптар бұрыштық орналасу бергіштері гироскоптар сонымен қатар температураның үлкен ауытқулар жағдайында қызмет етуді қамтамас ету және электр қорек көзі жүйелері сонымен осылардың барлығын қосқанда аппараттардың салмағы 10-15 тоннаға дейін жетеді роботтардың тағы бір түрі бұл су асты роботтары жалпы су асты роботтарының тобы көп емес болып табылады дегенмен олардың да бірнеше түрлері қолданыста бар су асты роботтары судың астында жасалынатын жұмыстар кезінде қолданылады мұндай жұмыс түрлеріне зерттеу жұмыстары монтаждық жұмыстар құтқару немесе әскери қызмет түрлерін жатқызуға болады су асты роботтарының өзін бірнеше топтарға жіктейміз мысалы еркін жүзетін кабель троста және судың түбінде жүзетін деген сияқты тағы басқа да түрлері бар су астында қозғалу үшін роботтар жоғары дәрежеде жасалынған механизмдерді пайдаланылады ол қалақты механизм және реактивтік күш бірақ жапон ғалымдары қозғалу үшін балықтың жүзу принципін пайдаланатын робот жасап шығарды жүзетін суасты роботтары күрделі құрылымға және күрделі басқару жүйесіне ие бұл сыртқы ортаның тұрақты түрде өзгеретіндігімен түсіндіріледі судың түбіндегі роботтар су түбі бойынша қозғалып отырады осыған байланысты олар үлкен массаға ие болады жалпы су астында жүретін роботтардың өзіндік кемшіліктері бар мұндай кемшілік түріне мысалы жұмыс істеу немесе қозғалу барысында судың түбінен лай көтеріліп шығады осының салдарынан көру қабілеті төмендейді жалпы бүгінгі сабақта ұм, осындай бірнеше робот түрлерін жіктеп қарастырдық алдағы уақытта үм, көрсетілген әдебиеттерден өздеріңіз қосымша ақпараттарды тағы да қарап алсаңыздар болады назарларыңызға рахмет